Достар, сендермен бірге мен, Барс KZ. Және де бүгін біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Алдыңғы серияда естеріңізде болса, біз үйімді соғып бітем деген болатынмын. Мен сол соғып біттім. Міне, қараңыздар, бұл үшінші этаж. Міне, осындай. Үшінші этажда онша дым жоқ. Мына екінші этажда дым жоқ, бірақ бұл жерде балкон бар. Қараңыздар, достар, қандай әдемі қылып салдым мынаны. Өте керемет, өзіме ұнап тұр ше кәдімгідей. Осыны гүлдерді табу маған өте қатты қиын болды. Сондықтан лайктарыңызды көп қылып басып, потыр, патыр қылып тұрып бассаңыздар. Мына жерге міне көрсетейін мен, мына жерге Изи деген, міне қараңыздар. Каналдың атын көрсетейін. Каналдың аты міне Хакер KZ. Осы Хакер KZ деген, менен бір жас үлкен ағам десем де болады. Сол жатады бұл жерге, ал мына жерге мен жатам, мына жерге Абик KZ жатады, мына жерге Алихан деген інім жатады. Яғни мынаны, мына Хакер KZ-тің інісі, туған інісі. Мына жерге Едік KZ жатады, мына жерге Қанат жатады. Міне, мынаған келер болсақ, біздер дейтін мынандай нәрсе істедік. Менде бір стак бар әлі. Мен мынаның өзін жасау үшін қанша уақыт кетірдім. Достар, осы видеоға лайкты патур, путур өткізіп бассаңыздар. Мына жерде менің... Ей? Ей? Қойларым қайда? Қойым менің. Қойым менің қайдасың? Әбден тамақ жеп алатындай тамақ жоқ иә бізде. Ё-май. Мынаны қараңыздар, мен сосын мынандай, не жасадым. Мақұл, қой жалко емес енді бізге. Сосын мынаны жасадым, оның ішіне, гүлдер салып қойдым. Әдемі болып тұр меніңше. Ал мына жерде өз егін. Егін тұр өзімен өзі. Мына жерде нубтың үйі. Нубский. Ана жерде Қана KZ үй салып отқан, Қана KZ, Қанамен бірге ойнап отқан едім. Ой, ё-май, килл жаза салайыншы мен. Жүре алмай кетті ғой адам. Лагать етіп жатқан үшін кешірім сұрайын. Жестко лаги болып отыр менде дейтін. Если чё, мистер Хакер KZ-тің каналына тіркеліп кетіңіздер. Ол менен де жақсы контенттер түсіреді десем де болады. Мен сияқты енді, міне, оған енді кішкентай жер бердім. Әдейіге деймін. Өзіме дәу жер аламын ғой, қараңдаршы. Өп, әлі мен мына жақтың бәрін забормен қоршап, Нұрлан Қаламов сияқты былайына қоршап, былай қоршап істеуім керек. Оның бәрін істеу үшін әлі қанша уақыт еңбек керек. Мынаның өзімен неше сағат істедім деп ойлайсыздар. Ё-моё, мына гүлдерін табу қиын. Бір гүлді әрең табасың. Мынаның Қана KZ істеп кеткен енді. Осы құртып тұр ше бәрін. 45 шыққан жоқ бұл жерден әрине. Ё-моё. Бұл жерден 45 шыққан жоқ әрине. Мен оның бәрін лаваға тастап тастадым. Керек емес ешқандай да. Неғып тастағанын білмеймін. 3 стактай ма шықты ғой негізі. Қараңдар, менің үйімнің сыртынан көргілерің келсе осындай. Сендерге ұнады ма, ұнамады ма, комментарияға жазып кетіңіздер. Сосын алдын мынандай қылып гүлдермен безендіріп қойдым. В общем, гүл-гүл болып кетті ғой мына жер дейтін. Әлі де өзгертемін деп ойлаймын бұны. Қалай үй бұл? Енді қандай үй енді ұнап тұр ма? Мына жерде өздерің білетіндей қоқыс жәшігі. Мына жерге қоқыс жәшігіне нан сала салайын. Дымға да керек жоқ нәрсе. Және де мен де сәл дамып алдым. Міне мына жерде тамақтарым. Мына жерде инструменттер әлі толған жоқ. Мына жерде важный, қатты керек заттар. Алдында мен Қана Кизетпен неге бардым? Шахтаға, шахтадан 2,5 баста нәрсе жасадым. Бірақ оның көбісі болмай қалды. Болмай қалды болғанда жасап тастадым, заттар жасап тастадым. Мынау енді өздерінің сондай заттар ғой. Мына жақта дым жоқ. Мына жерде неге қойып қойғанмын гүл. Гүл-гүл жайнап болып тұр ғой, в общем. Осы серияны осыларды көрсету үшін жасадым. Мен біртүрлі екен бірінші сериядан алмас тапқан деген, екінші серияны. Бірінші серия вообще так менде. Қой, жүре ғой, келе ғой, менімен жүресің ба? Қазір күте тұр, қоя ғой. Қоя ғой, қоя ғой. Достар, сіздер тіркелмесеңіздер де маған лайк басыңыздаршы. Менде просмотр дейтін өте қатты аз. Неғып екенін білмеймін, просмотр аз. Менің екінші каналыма тіркеліп кетіңдер. Екінші каналымда челлендждер болатын болады. Челлендждер жақында бір челлендж түсірсем ба деп жүрмін. Бір негізі сәл ой бар енді. Бірақ бір челлендж бар, оны көрмей ақ қойыңыздар. Шектеріңіз қатады оны. Күлгенде де оны мен мазақтап күлесіздер. Ол видеоны удалить етіп тастау керек еді. Удалить етуді мен білмеймін. Достар, егер де менің видеоларым сіздерге қатты ұнайтын болса, әрине лайк басып жүріңіздер. Маған ол өте қатты маңызды. Міне достар, мен нем? Мынау, анаған қараңдар, мынау не вообще? Міне осындай, короче. Сіздер жазыңыздар, мен тағы да қалай өзгертейін, комментарияға жазыңыздар. Или не жасайын бұл Майнкрафт картада. Мен алдында Қана Кизетпен дамыған кезде мен лава таптым. Лава бағана көрген боларсыздар. Мына жақта. Ё-моё, баспай өтіп кеткенсің. Міне, короче. Бұл лава. Лава деп жүріп түсіп кетсең де. Ё-моё, қарнымыз ашып дейтін. Болды, үйге тезірек жет. Әйтпесе үйге әзір дейтін. Зомбилар быт-шытын шығарса тағы. Ей. Сіздерге менің видеоларым ұнай ма? Соны комментарияға жазып кетіңіздер әрине. Қараңыздаршы, мен скин коронавирус деп маска табамын ғой. Скин әдемі, өзіме ұнайды қатты. Бүгінгі серияда не істейтінімді білмеймін, бірақ мен не істейтінімді вообще білмеймін. Қалай кетті? Ойбай. Тоқта. Бұл жақ қап-қараңғы, бұл жаққа факел қоймадым себебі. Берілсе қояйықшы. Қараңдаршы, керемет қой. Керемет. Ана жақта паук жүр. Қазір далаға шықсам өлтіреді. Мына жақта білмеймін енді. Көріп тұрған жоқпын басқа еш нәрсе. Давай балконға шығайықшы, ё-май. Деп ескесең де. Да? Чё? Мына жаққа ат кіріп кетті. Ол бізге бір плюс, әрине. Бүйтіп жайлап, бүйтіп жайлап кетіп қала алмаймын ба? Ку-ку, ёпта. Деп. Оу, өте алмаймын, қараңдаршы. Shiftпен өтсем ше? Shiftпен де өте алмаймын. Өтпесек өтпей ақ қояйық онда. Ей, ей, сен әлі лайк баспағансың ба не? Ой, лайк бассаң, лайк баспасаң дым қызық емес болып шығады ондай видео. Лайк бассаң қызық болып шығады. Уже 10 минут болып қалып, сіздермен қоштасатын уақыт болған сияқты. Қоштаспастан алдын мен бір рет өлейінші. Бір пауктың да абыройы көтеріліп қалсыншы. Паук пен зомбилардың. Бір рет болса да мені өлтірсін. Өлтірші ал. Қараңдар, басында өлтірмей тұрады да. Өлтіріп жатқандар. Көрдіңдер ма? Ей, ұршы, не, черт. Күнді күні вообще бұл дейтін черт болып жүреді, в общем. Ей, не, мә, мә, қолмен ақ өлтіремін ғой сені. Ой, мынадан қорқып тұр деп ойламаңыздар. Әдейі жеңіліп жатырмын. Қазір мен бұны өлтірсем, бүйтіп тұрып зых еткізе саламын ғой. Соған бас жетпейді деп тұрсыңдар ма не? Бір келе зомби. Сен кішкене құтырып тұрсың, ә? Ку-ку. Ля-ля. Е, мә, мә, мә. Өлтірші. Уиу. Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right?